Армысың көрермен, арнаға қош келдің. Қазақстанда қанша адам шизофренияға шалдыққан? Алла тағала сіздерді ауру сырқаудан аман қылсын. Пікірге аумин деп дұға жасап қойыңыз. Денсаулық сақтау министрлігі 2024 жылдың 1 қаңтарындағы жағдай бойынша психикалық және мінез-құлық ауытқулары бар 198.417 адам динамикалық бақылауда тұрғанын хабарлады. Олардың ішінде 41.014 бала, 82.914 әйел, 115.503 ер адам. Психикалық және мінез-құлық ауытқуларының болуы стационарлық емдеуге көрсеткіш болып табылмайды. Стационарлық емдеу аурудың жедел ағымы және өршуі кезінде көрсетіледі. Стационарлық ем алғаннан кейін пациенттер амбулаторлық бақылауда жалғастырады.